Microsoft сөзден іске көшті. Талай жылдар бойы танымал болған компанияның браузері Internet Explorer енді толығымен жұмысын тоқтатты. Бұл туралы компания өкілдері өткен жылдың шілде айында хабарлаған еді. Бастапқы кезде аталмыш браузердің жұмысын шектеу нұсқасы қарастырылған. Ал осы айда жасанды интеллект қосымшаларына қатысты тренд пен Windows операциялық жүйесінің жаңаруы браузердің жұмысын толығымен тоқтатуға мәжбүр етті. Есте болса, Microsoft соңғы 8 жыл Internet Explorer-ды не жаңалап, не толығымен өшіруді ойластырған. Бірақ 2015 жылы Windows 10 шығарылымымен Internet Explorer брендингі жоғалып кетті. Internet Explorer арнайы режим күйінде Edge арна платформасында 2019 жылы қайта пайда болған. Microsoft өкілдері браузер турасында Internet Explorer-ды күнделікті қолдануға арналған браузерден гөрі бірқатар іскери шешімдер үшін үйлесімділік құралы екенін атап өткен. Тынық мұхитындағы пластикалық қоқыстарды жинауды 2013 жылы бастаған Ocean Cleanup бағдарламасының жұмысы жаңаша қарқын алды. Енді ғана қолға алынатын жүйе алдыңғы құрылымдардың пішінін қайталайды. Алайда жылдамдығымен суда бір шайқап алатын қозғалтқышы бар кемемен бірге жұмыс істейді. Мамандардың айтуынша, бұл әдіс бір уақытта көп пластикалық қалдықтардың жинауға мүмкіндік береді. Осы орайда кеме экипажының да қызметі ерекше рөл атқарады, себебі су көлігінің тізгініндегі капитан қалдықтардың көп жиналатын аудандарына тұтас құрылымды бағыттайлады. Ал тұрақты жылдамдықтың болуы қоқыстың мұхитқа кері кіруіне жол бермейді. Жаңа дизайн Дженни деп аталады, оның ұзындығы 800 метрге тең. Кешен қазір сынақтан өтіп жатыр, сәтті аяқталса, жүйе өз жұмысына кіріседі. Жобаны жасаушылар осындай инновациялық шешімнің көмегімен 2040 жылға қарай тынық мұхитындағы қалқымалы пластиктердің мөлшері 90%-ке азаяды деген сенімде. Еске салайын, бастапқыда кешен латынның U әрпі түріндегі стационарлық құрылым ретінде қызмет етті. Кейін дәл осы жүйесін сақтап қалып, бірақ оған жел мен толқынның қозғалысы қосылды. Десек те, мұхиттағы қалдықтарды жинаудың екі әдісі де күткен нәтиже берген жоқ. Иттерге ұқсайтын коммерциялық төрт аяқты роботты өзіндік нұсқасын ұсынғалы Xiaomi жұрттың назарынан түспеді, тіпті таңғалып жатыр. Оның бірнеше себебі бар. Біріншіден, CyberDog-тың процессорына Nvidia шағын суперкомпьютері енгізілді. Ол өз кезегінде жаңа ақпаратты тану және бірден оқу сияқты мәселелерді ойдағыдай шешеді. Оған қоса роботта 6 микрофоны бар, сенсорлық һәм ультра дыбыстық датчиктері, кең бұрыштары, жасанды интеллектке сай интерактивті камералары өзіндік ерекшелік ретінде қарастырылуда. Сонымен бірге GPS навигация жүйесі өзгешелеп тұр. Робот итті кәдімгі күшіктей түрлі ортада бейімдеу керек, сол ортаға сәйкес әрекет етуіне үйрету қажет. Берілген пәрмендерді түсініп, тапсырмаларды лезде орындауға машықтауды артық етпейді. Иесін танып білу сияқты қабілеттерге ие бұл аппарат сағатына 11 шақырым жылдамдықпен жүреді. Бірақ оның авторлары шебер гимнаст деп атайды, өйткені CyberDog үшін түрлі бағытта қимылдау қиындық туғызбайды. Артқа қарай қозғалып, тіпті артқа қарай сальто жасай алады. Бұл стартап бұрынғыдан өзгеше, дейді компаниядағылар. Олардың айтуынша, Boston Dynamics корпорациясының әйгілі спот өніміне қарағанда әлдеқайда жетілдірілген түрі болып отыр.